Инновациялық жаңғыру өркениет көшіне ілескен заман талабы. Қазір қаланы былай қойғанда қиян түкпірдегі ауылдық жерлердің өзінде жаңа технологиялардың көмегіне жүгіну қалыпты жағдайға айналып келеді. Теріскейдегі Уәлиханов ауданы шопандарының күннен қуат алатын батареяны күнделікті тұрмыста пайдалана бастауы соның нақты мысалы. Олар сол арқылы шалғайдағы қыстаулар мен жаз жайлауларын электр жарығымен және бейнебақылау камерасымен қамтамасыз етіп отыр. Уәлиханов ауданы облыс орталығынан шалғайда орналасқан, бірақ шетте қалдық деп өркениеттен алыстаған емес. Күннің қуат алатын батареяны тұрмыста қолдана бастады. Осының арқасында жайлау мен қыстаудағы шопандарда электр жарығы үзілмейді, әрі камера арқылы қотандағы малды қарап отырады. Бұрын міне жайлауда істеп жүрген кезімізде мына жарық деген болмаушы еді. Қазір міне жарығымыз бар, телефонымыз бар, отоплениеміз бар, бәрі жақсы. Шаруашылықтың жетістігі бұл ғана емес. Биыл жалпы сыйымдылығы 11 мың тонна жаңа элеватор тұрғызған. Сағатына 50 тонна дақылды тазартып кептіруге қауқарлы. Жобаның жалпы құны 302 миллион теңгені құрайды. Қыс бойы, жаз бойы енді істеуге кірсеміз. Жанымызда шаруашылықтардың бәрін бидайын алып кептіріп, отгрузкамен сонымен жұмыс істеп, еліміздің инновационный индустриальный развитие бір қосып атқан неміз деп санаймыз өзін біз. Аудан бойынша, солтүстік Қазақстан облысы бойынша. Биыл солтүстік Қазақстан облысында 5 миллион тоннадан астам астық жиналды. Жыл сайын егін орағынан кейін қойма тапшылығын тартатын шаруалар үшін заман талабына сай жұмыс істейтін элеваторлардың ашылуы үлкен қолдау болып отыр. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.